Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің әлеуметтану саясаттану білім модулі тақырып девиантты мінез құлық әлеуметтануы. Мен аға оқытушы Мұхит Формасар Мақсатұлы. Біздің дәрісіміздің жоспары бірінші девиантты мінез құлықтың зерттеудегі негізгі теориялар, оның ішінде биологиялық, психологиялық және әлеуметтанулық. Екінші сұрағы жастардың мінез құлқының ерекшелігі. Үшінші сұрақ жағымды және жағымсыз девиантты мінез құлық. Девиантты мінез құлықты зерттеу негізгі теориялар бұл биологиялық, психологиялық және әлеуметтанулық теориялар болып табылады. Девиация сөзі латын тілінен аударғанда девиате деген сөзден шыққан, девиате ауытқу дегенді білдіреді. Девиантты мінез құлық бұл адамның қоғамдық, топтық нормалардан ауытқыған мінез құлқы. Адамның іс-әрекеті, мінез құлқы, қоғамдағы нормаларға, ережелерге және одан күтілетін әрекеттерге, құндылықтарға сәйкес келмеуі. Девиантты мінез құлықтың мәнін ашу норма түсінігімен байланысты, өйткені норманы бұзған, яғни нормадан ауытқан адамның мінез құлқы девиантты мінез құлық болып табылады. Әлеуметтік норма бұл нақты қоғамда тарихи түрде пайда болған тұлғаның, әлеуметтік топтың немесе ұйымның шектелген іс-әрекеті норма мінез құлықтың реттелуін қамтамасыз етеді және мінез құлыққа әлеуметтік қадағалау жасайды. 19-шы ғасырдың соңында, 20-шы ғасырдың басында девиантты мінез құлықтың биологиялық және психологиялық себептерін түсіретін трактаттар шыға бастады. Мысалға, итальяндық дәрігер Ламброза қылмыстық әрекетпен адамның биологиялық ерекшеліктеріне тікелей байланысты деп түсіндіреді. Американдық психолог Шелдон адамның дене бітімінің маңыздылығын атап көрді. Девиантты мінез құлықты әлеуметтану тұрғыдан ең алғаш болып Эмиль Дюркге түсіндірді. Ол әлеуметтік және мәдени факторлардың мәнін ашатын аномия түсінігін ұсынады. Аномия бұл реттіліктің, заңдылықтың болмауы. Сонымен қатар девиантты мінез құлықты зерттеген Роберт Мертон болып табылады. Роберт Мертон девиацияның себебі қоғамның мәдени мақсаттары мен оған қол жеткізудің әлеуметтік қолдау тапқан құралдары арасындағы алшақтықта деп санайды. Роберт Мертонның пікірі бойынша адамдар алдына мақсат қояды, сол мақсатқа жету үшін түрлі жолдарды таңдайды. Мәселен, жақсы немесе жаман жолдар. Жақсы жолмен мақсатына жете алмаған адам жаман жолмен жетуі мүмкін. Мұны да девиацияның бір түріне жатқызуға болады. Девиация түсінігі бұл жерде Ламброза, Шелдон бойынша девиацияның биологиялық түсінік деп есептейді. Зигмунд Фрейд бойынша девиациялық психологиялық түсінік деп есептейді. Ал Эмиль Дюркге мен Роберт Мертон бойынша девиацияны әлеуметтанулық түсінік ретінде қарастырады. Біз осы үшінші бағытты қарастырамыз әлеуметтануда. Девиациялық мінез құлықтың түрлері бұл қылмыскерлік, маскүнемдік, өзін-өзін өлтіру, ақылынан адасу, жәбірлеушілік қылмыс болып табылады. Девиацияны зерттеуші көптеген ғалымдар девиантты мінез құлықтың пайда болу факторларын түрліше түсіндіреді. Біріншіден олар екі үлкен топқа ішкі және сыртқы факторлар деп бөлсе, екіншілер оларды бөлмей, бұл жанұядағы берекенің болмауы, ата-ананың ерекше қамқорлығы, тәрбие берудегі кемшіліктер, өмірде кездесетін қиыншылықтар мен күйзелістерді жеңе алмау, өмірлік дағдының болмауы, айналасында адамдармен, құрбылармен жарасымдық қатынасқа түсе алмауы, сырттан келген қысымға төтеп бере алмау, өз бетінше шешім қабылдай алмау, сынаушылық ойды дамыта алмау, психоактивті заттарды жиі пайдалану, агрессиялық жарнаманың ықпалды болуы, мектептерде психологиялық көмек көрсету қызметінің нашар дамуы, балалар мен жасөспірімдерден бос уақытының проблемалар деп көрсетсе, үшіншілері олардың негізгі 5 факторға бөліп қарастырады. Оларды жекеше қарастыратын болсақ, бірінші биологиялық факторлар, баланың әлеуметтік бейімделуіне кедергі жасайтын физиологиялық және анатомиялық жағымсыз ерекшеліктер оларға мыналар жатады. Бірінші ол ұрпақтан ұрпаққа берілетін немесе ананың жүкті болғанда дұрыс тамақтанбауы, арақ шарап, нашақорлықты заттарды пайдалану, темек тарту, ананың физикалық, психикалық тағы басқа сырқаттары себеп болатын генетикалық факторлар, ақыл ой дамуының бұзылуы, есту,
көру кемшіліктері жүйке жүйесінің зақымдауынан пайда болған денедегі кемшіліктер. Психофизиологиялық факторлар, психофизиологиялық күш, дау, жанжал, келіспеушілік жағдайлар, адам организмнің кері әсер ететін, қоршаған ортаның химиялық құрамы, соматикалық, аллергиялық, токсикалық ауруларға душар ететін энергетикалық технологиялардың жаңа түрлері, физиологиялық факторлар, сөйлеу дефекттері, адам бойындағы соматикалық кемшіліктер, бұлардың бәрі адамның қоршаған ортаға, жеке адамдарға деген жағымсыз қарым-қатынасын туындырады, ал балалар болса өзіндік сезіммен танымдық деңгейіне байланысты құрбы-құрдастар арасында ұжымда еркін сезіне алмайды, қатынасы бұзылады. Екінші бұл психологиялық факторлар, бұған баладағы психопатиялық мінездегі кейбір қасиеттердің басым болу тағы басқа жатады. Бұл ауытқушылықтар жүйкелік психикалық ауруларда, психопатияда, неврастатияда тағы басқа да көрінеді. Акцентуалистік сипаттағы мінезді балалар өте ашушан дөрекі болады. Оларға міндетті түрде әлеуметтік медициналық реабилитация сонымен қоса арнайы ұйымдастырған тәрбиелік жұмыстар жүргізілу қажет. Баланың әрбір даму сатысында олардың психикалық қасиеттері, тұлғалық және мінезіндегі ерекшеліктері қалыптасып, дамып отырады. Бала даму барысында әлеуметтік ортаға бейімделу немесе керісінше бейімделмей жатсынып кетуі мүмкін. Егер балаға ата-ананың жылуы, махаббаты, ықылас жетіспесе, онда ол ата-анасынан шеттеніп кетеді. Шеттену бұл невротикалық реакциялар, қоршаған ортамен қатынастың бұзылуы, сезімдік, яғни эмоциялық тепе-теңдік және суықтық, ашуланшақтық, психикалық аурулар және психологиялық патологиялар сияқты жағымсыз мінез-құлықтың пайда болуына жол ашады. Егер балада адамгершілік құндылықтар қалыптаспаса, онда ол пайда күнемдік, қанағатсыздық, зорлаушылық, дөрекілік тағы басқа сияқты жағымсыз қасиеттерге бейім тұрады. Үшінші әлеуметтік психологиялық факторлар, олар мектептік, отбасылық, қоғамдық тәрбиедегі кемшіліктердің нәтижесінде баланың оқудағы үлгермеушілігіне байланысты. Мұндай балалар көбінесе мектепке дайындығы жоқ, үйге берілген оқу тапсырмаларын және бағаларға парықсыз қарайтындар. Мұның бәрі баланың оқудағы бейімсіздігін көрсетеді. Оқушының оқудағы бейімсіздігін қалыптасуы мынандай сатылардан өтеді. Бірінші, оқудағы дискомпенсация. Баланың жалпы мектепке деген қызығушылығының жоғары, бірақ бір немесе бірнеше пәнді оқуда қиыншылықтарға тап болуынан мектепке бейімсіздік, дезадаптация, бала сабаққа үлгермеуіне қарай, үлгермеуімен қатар оның мінез-құлқы өзгеріп, мұғалімдермен, сыныптастармен қарым-қатынасы бұзылып, сабақтан қалуы көбейеді, немесе мектептен біртіндеп қол үзе бастайды. Әлеуметтік бейімсіздік. Баланың оқуға, мектепке, ұжымға деген қызығушылығы жойылады. Ассоциалды топтармен араласып, алкогольге, нашақорлыққа қызыға бастайды. Криминалдық. Кері отбасындағы әлеуметтік жағдайлардың өте төмен болуы балалардың өз ортасындағы әлеуметтік теңсіздікке әкеледі, ал мектеп оқушысы жас жетпегендіктен жұмыс істей алмайды. Содан бар бұлар қылмысты іс-әрекеттермен айналыса бастайды. Баланың психоәлеуметтік дамуындағы ауытқушылықтардың негізгі факторлары ата-ана. Баланың бойындағы асоциалды мінез-құлықты қалыптастыратын отбасы қатынасының бірнеше жағымсыз стильдері бар. Дисгармонды стиль бір жағынан ата-ана баланың барлық тілектерін орындайды, үлкен қамқорлық жасайды, екінші жағынан конфликт жағдайларға баланы итермелейді. Тұрақсыз конфликтілі стиль. Толық емес отбасындағы ажырасу кезеңдегі ата-ана мен балалар бөлек тұрған жағдайдағы тәрім-тәрбиешілік кемшіліктерден туындайды. Асоциалды стиль. Ата-ананың арақ ішуі, нашақор заттардың пайдалануы, криминалды іс-әрекет, аморальды өмір сүру жағдайы, отбасылық қатыгездік, зорлаушылық жатады. Балаларға көрсетілген қатыгездік қатынастарға жататындар қинаушылық, физикалық, эмоционалды, жыныстық зорлық-зомбылық, қатыгездік үйге, далада, мектепте, балалар үйінде, ауруханаларда көрсетілуі мүмкін. Мұндай іс-әрекетке душар болған балалар әрине қалыпты түрден даму көрмей, қоршаған ортаға бейімделе алмай қалады.
Соның әсерінен бала өзін жаман керексізбі деп сезінеді. Баланың қатыгездікке жауап беру түрі баланың жасына, тұлғалық ерекшелігіне, әлеуметтік тәжірибесіне байланысты. Психикалық реакциялардан басқа қорқыныш, үрей, ұйқының бұзылуы, тәбеттің болмауы тағы басқа. Балалардың мінез-құлықта өзгереді, агрессия жоғарылайды, төбелескіш, өзіне сенімсіз, ұялшақ, өзіне деген бағасы, яғни самооценка дейді, өте төмен болады. Зерттеулерге қарағанда зорлық-зомбылықты көп көрген балалар өскенде зорлаушы рөлінде болуды қалайды. Оған біз ана маньяктарды, тағы басқаларды біз мысал ретінде келтіруге болады. Яғни отбасында сондай бір зорлық-зомбылықты көп көрі өссе, өскенде сондай қатыгездікке душар болуы мүмкін. Төртінші, әлеуметтік-экономикалық факторлар. Бұл әлеуметтік теңсіздігі, қоғамның кедей және бай болып бөлінуі, жұрттың кедейленуі, жұмыссыздық, инфляция, әлеуметтік кернеу тағы басқа. Моральды-этикалық факторлар, қазіргі қоғамның адамгершілік қасиеттерінің деңгейі төмен болуы, рухани құндылықтардың бұзылуы. Девиантты мінез-құлықты балаларды түзету күрделі әрі ұзақ, қиын процесс, оны іске асыруда көп шыдамдылық пен белсенділік қажет. Қазіргі осы саладағы әлеуметтік педагогикалық талаптар мен жүзеге асырып жатқан тәжірибелер негізінде бұл саладағы тәрбие міндеттерін жүзеге асыруда мынандай шарттарды орындау қажеттігі туады. Балаға ілтипатпен, ізгі тілектестікпен қарау. Оның жағымды қасиеттеріне сүйсіну. Оның адамгершілік күшіне, потенциалды мүмкіндіктеріне сену. Оқушыларды салауатты өмір салтын қалыптастыру үшін жасалған жалпы білім беретін бағдарламаларды тиімді пайдалану. Салауатты өмір салтын қалыптастыруға қауіпсіз тіршілік етуге бағытталған тәрбиелік бағдарламаларды ұштастыра пайдалану. Девиантты мінезге ие балалардың білім алуы мен бос уақытын пайдалы әрекеттермен өткізу жолдарын қарастыратын жаңа кешенді бағдарлама құру. Бүгінгі осы девиация бойынша біздің тақырыптарымыз аяқталды десек те болады. Өйткені девиация бұл тек психологияны емес, жоғарыда айтып кеткендей біздер девиация ол әлеуметтанумен, тағы басқа көптеген педагогика ғылымдарымен, тағы басқа мен байланысы бар бала тәрбиесінде де девиацияны. Девиацияны зерттеу тек қана психология, әлеуметтану ғылымы, педагогика ғылымдары емес, сонымен бірге жайдық беттік әлеуметтік ғылымдар, саяси ғылымдарда қарастырады. Бұны біз тарихтан адамдардың қаншалықты саяси өмірде де психологиялық қалыптасуы, лидерліктің қалыптасуы, солардың барлығы осы мінез-құлықпен тікелей байланыстыратын саясаттанудың бір саласы да қарастырады. Оның ішінде мысалға біз айта кетсек, саясаттануда бихевиористік деген теория бар. Пайдаланған әдебиеттер тізіміне көріп отырсыздар. Бұның ішінде орысша әдебиеттер де бар, психология девиантного поведения, Москвадан шыққан Мэтт Прайс деген 2000 жылы шыққан Елеусізова, Галинская социология девиантного поведения как специальная социальная теория де Санкт-Петербургтан шыққан Социс деген ол үлкен ғылыми баспа социальное исследование деген сөзден шыққан Фроловтың социология Гардарики баспасынан шыққан кітапта өте құнды кітаптардың бірі болып табылады. Воспитательная работа с подростками дейді. Алиманскийдің еңбектері өте құнды болып табылады. Назарларыңызға рахмет. Осымен біздің дәрісіміз аяқталды.